махаббат саябағына қош келдіңіздер. Қызықтарымызды бастайық, аңдатпа. Характерімізді былай-былай кішкене келеді екен. Бір жағынан келсем, Айсажан болғаннан кейін. Кездесетін жер, тағы бір қызды апарған болатын. Мединаның елесіңіз дедің бе, Айсажан? Медина кездесетін алып қадам олқсай ба? Дәл олай емес енді, кішкене типа енді, унаватса бар дегенде. Адам ретінде унаватыр, өткені көп қыздардан көрмеген нәрселерді көріп атырмын. Таныстық-таныстыққа ұласа ма? Сәлден кейін бір болайық. Біз күттік, ол оралды. 365 күн. Махаббатқа толы сәттер. Сағынышқа толы күндер. Сүйгені соңына дейін күтті ме? Жобада басталған қос ғашықтың таныстығы сынақтардан өте алды ма? Сәлден кейін бір болай. Қатысушы қыздардың қолдарында бір-бір гүл шоқтары маған да шұғыла әкеп берді. Сен ба таратып жүрген? А кім? Кімнен келген сыйлықтар ол? Я, Камила ханым, қайырлы күн барлықтарыңызға, аптаның басы, апта жақсы күндерге толы болсын. Бізге Ерке Булан сыйлады. Бүгін азанда барлық қыздарға, визажист қыздарға, осында жұмыс істейтін қыздардың барлығына келе сала күшті көңіл күйімен бөлісіп жатыр бізде. Мәссаған. Жарайсың, Ерке Булан. Я, Камила ханым, мен кішкене жоқ ренжулі емес. Мен айтып едім ғой, 6 сезон балаларын көргім келмейді, бірақ қателесіппін. Ерке Булан өзін басқа жақтан көрсетіп жатыр и жақсы жағынан көрсетіп жатыр. Осындай біз қош, олдар, ана, жарайды, Ерке Буланның гүлдері былай тұрсын. Ана, қарама-қарсы тарапта мейдин чайна болатқан жігітті көріп қуанып сен. Иә, ақыл келді, өте қуаныштымын. Бағана ақылды құшақ жая қарсы алдым. Ақыл, қош келдің, себебі шынымен де сені сағындым. Жоқ, несіне құшақ жая қарсы ала бересің деймін да? Тоқта. Қазір айтайыншы, тоқта. Реально ғой? Камила ханым. Такова нет, айтып алайыншы мен, шынымен де, айтпесе, есік үйімнің алдында да қалдыр кетеді, ақылдың беті всегда ақыл деп, осында көрдім, наконец-то. Жоқ, Камила ханым, несіне қуана қарсы алады деймін да, қанша уақыт жоқ болды, Ерке Булан келіватыр, ой, қыздарға алып келген бір несі жоқ, қожанағыдай қыздар қалайсыңдар, мен келдім деген сияқты. Мен күттім бағана гүл беріп атқанға, Ерке Булан сұрайын деген, ақыл бер жер ма десем, Ерке Буланның өзі алып келді. Ең болмағанда бір-бір қытай лапшасын арқалап алып келді ма дейсің ғой. Ең болмағанда бір штук магазин өтірік болсын, компенсация тауып келсе де қуанып қаламыз ғой, Камила ханым. Жоқ, ақылдың келгеніне мен мәзбін, әйтеуір басқаларын білмеймін, мен мәзбін. Ақыл, қош келдің студиямызға, сағынып қалдық қой. Қалың қалай, жақсы ма бәрі? Е, сапар жақсы болды, ойдағыдай болды. Шаруаларын шешіп келдің бе? Шештік. Одан басқа алда үлкен жобалар бастаймыз деп жатырмыз. Дұрыс, дұрыс, жарайсың. Енді қыздар ренжіп жатыр, бірақ әлі барлығы алда деп айтып қойсайшы. Е, бәрі алда. Оны ойындамандар, бәрі ойдағыдай болады. Қаттандырдыңдар. Жоқ, ақыл, хотя бы енді Ерке Буланның ішерін кем емес қой, сондықтан Қытайдан кішкенде бір открытка болсын алып келсең де риза болып қалады ғой. Мүмкін ал келдім, қайдан білесің? Жоқ, сендер кенже. Енді бермейсің ба қазір? Жоқ, бұл жерге оны деген әр заттың әр нәрсенің уақыты болады. Иә, негізінде бұл жерге ақыл сендерді. Ол деген өзімнің пландағы уақытым болады, өзімнің пландағы уақыттан беремін. Жоқ, Камила хан, бұл қабылданбайды, өтір құтылып атыр ғой, бұл өзі байқыс, ондай күткен жоқ, ауыз ашылып келе берді. Жоқ, ол міндетті ма сендерге әкелу? Бұндай болады деп емес, бірақ Қазақтан нандай барда базарлық деген болады, енді сен жаңағы басқа қалаға емес, өзге елге бардың деген сияқты, кішкене бір Қытайдың базарлықтарынан алып келмедің ба, конфеттер ма, китайский, енді басқаша мүмкін Қазақстанда жоқ деген сияқты. Жоқ, ол міндетті емес, ақыл, молодец. Ойбай, жоқ, сен неге ақылға сонша неғып отырсың негізі, Ерке Буланмен? Жоқ, Күмісай Қазақтың салт-дәстүрлерін бұлар қайдан білсін деймін да, енді сөйтіп ойланып отырмын да мен. Жоқ, енді тоқтасаңдаршы, асықпасаңдаршы, айтты ғой, әлде бар уақыты келсін беремін деді ғой. Гүлбану, аузың ашылып, соның сөйтіп айтып отырғанына сеніп отырсың ба?
Жоқ, берсін, бермесін, өзі келді ғой, сол үшін қуаныштым мен. Жарайды енді, бастысы, расымен де, өзі аман-есен келді, оралды, қатарымызға қосылды. Я, күтіп жүрген үміткерлер бар шығар, ақылды. Я, сондықтан, жалғастырайықшы бағдарламамызды. Негізі, кеше түн ұйқымызды төрт бөлген бір-екі хабар болған еді. Кәдімгідей жан түршігерліктей хабарлар болды. Өз басым біраз уайымдап, ұйықтай алмай қалған жайым бар. Енді мына жерде білмеймін, бүгін екі қызымыз гүл болып отыр, Дилбар мен Жанель. Ұзатылатын қыздар сияқты болып, бірақ хабарлары ауыр болды кеше түнде мен қабылдаған. Жанельдің жағдайында не болған, біраздан кейін білеміз. Қазір Дилбардан бастайықшы. Қалың қалай, қызау? Рахмет, жақсы барлығы. Не болды кеше? Қызы, ортаға шығып бұл әңгімен айтқым келмеген. Ау? Қазір оны айтсам, үйдегілердің барлығы уайымдайды. Кешенің өзі... Әрине уайымдайды, бізде уайымдадық, бәрімізді уайымдадық қойдың. Кеше Айбектен бір хабарламалар келді, Заринадан хабарламалар келді. Негізінде сенбі күні болған жағдайда бізде танысық тоқтады ғой, бірақ мен ойладым, ақыры соңына дейін Айбек пранк жасап жатқан шығар деп. Атанам қарсы деген, жаңа әкем қарсы деді ғой, мен ойладым, ол пранк деп. Ақыры соңына дейін мен дейін ерегесіп тұрында, тоқтаса тоқтасын деп, не істейді екен деп көрінгеген. Бірақ басқа нәрсені күттінде ең соңында, бірақ шынымен де танысық тоқтаған екен. Содан кейін мен эфирден шыққаннан кейін енді Айбекпен сөйлеспекші болдым. Бірақ Айбек барлық жерден мен блокқа тықты, және достары да барлық жерден блокқа тықып тастапты. Сосын Айбектің анасына хабарластым. Анасы да қатты ренжулі маған. Сосын анасына хабарласқан кезде Айбектің қайда екенін сұрағанда ол кісі айтқан болатын, ауылға келе жатыр деп. Сосын мен Айбектің ауылына барайын жарайды, ақыры таныса салайын сол жақта деп болдым. Айбекпен, Айбектің ауылында, Айбектің үйінде таныса салайық деп. Таксиге отырған едім, сонымен Айбек ол жаққа бармайтын болыпты. Айбек Талғарға кетіп жатыр деді достарымен. Сосын мен Талғарға таксиге отырдым тағы да. Сөйтсем Талғарға бардым, жол жүріп, сосын ол жақта телефондарын алған жоқ ешқайсысы. Қай жерде екен адрестерін айтқан жоқ, сосын Талғарда жүрдім бір сағат. Мүмкін хабарласып қалатын шығар өзі деп. Сонымен ешкім хабарласқан жоқ. Түн ортасы болды, сосын анасына тағы да хабарластым жылап. Айбек айтпай жатыр адресін деп, сосын анасы айтты маған. Жынағыдай, мен де алмай жатыр қоңырауымды деп, өзің қайта бересін ау деп, үйіне қайт, аман есен деп анасы айтты. Бірақ анасы да біраз ауыр сөздерді жазды маған, өзінің ренішін білдіріп. Енді ақыры қалталы жігіт керек екен ғой, қалталы жігіт келетін шығар, соны күт, бақытты бол, баламның миын ашытпа деген сияқты. Бірақ ол кісінікі де орынды бір жағынан. Іштіп, сонымен мен Айбекпен сөйлесу мақсатында біраз іздедім негізінде жігітті. Көлігінің номерімен тоже іздедім, бірақ бәрібір табылған жоқ мына адресін. Енді қолыңда бар кезде бағаламадың ғой, Дилбар. Мына жақта тұрып кетіп бартқан кезде ұстап қалмадың ба? Оның үстіне өзің бірінші болып таныстық тоқтасын осы жерден болды, қоя салайық дедің. Мен көп жағдайда негізінде солай ерегесіп жасайдым. Соның кесірінен осындай көп өзіме ұнамайтын нәрселер болады. Сосын Айбектің кеше үй жағына барған болатын. Сөйтсем үйінде жоқ екен. Сонымен үй жағында бір-екі сағат күттім, ақыр келген жоқ. Жоқ. Сол жақтағы бір балдардың номерімен Айбекке жаздырдым да, осындай-осындай бір тема бар, шешу керек деген сияқты. Солай Айбекті шақырып алдым, сөйтсем Айбек балдармен келіп тұр кәдімгідей төбелеске. Өйткені мен ол номерде айтқан жоқпын Дилбар үшін деген сияқты, басқа бір тема алдында шешілмей қалған деген сияқты. Әйтеуір бір үйіне шақырып алу мақсатында солай шақырдым. Бірақ ол кезде қатты ашулы болды, Айбек қасында достары болды, тек қана мен неге. Көлігімен үйге апарып тастады, сөйлесе алмадық, сосын мен жылап қалдым, сосын үйге барып, білмеймін, бір жолын іздедім Айбекпен сөйлесетін, сосын... Дилбар, проблема неде? Мен түсініп отқан жоқпын, сен
алдын күні бұның барлығын қалыпты түрде қабылдаған сияқты болып көріндің. Керегі осы сияқты болып көрінді бізге. Мен оның бәрін ерегеспен жасадым. Ерегесіп кімге? Өз-өзіне ме? Айбекке. Айбекке? Айбек ерегесетіндей саған не істеп қойды? Мысалға, саған бір адам бірдеңе жасаса, түсінем, ерегес омен. Бірақ артыңнан ділбар-ділбар деп жүгіріп жүрген жанмен ерегесіп қайтесің. Болды ғой, бітті ғой сомен. Пранк деп ойладым дейсің. Пранк деп ойласаң, керісінше анасының көзіне жақсы көрінейін, мен оданда жігіт маған қымбат екен көрсетейін деп ситуацияны пайдаланып қалмайсың ба? Айбек алдынан бері анасы қарсы, енді әкесі қарсы деп не істегеннен кейін мен де ерегескен болатын. Анасы неше рет анасының не көңілі қайтты? Мысалға, реніші қайтты дегенім. Басында өзім тәрбиелеп алам, кел үйге, қарсы емеспіз деді. Одан кейін сен ренжіттің анасын. Одан кейін бәрібір сені кешірді, жарайды, кездесейік, көрсейік деп әлгі анау массажға ма бір жерге шақырған кезде, я мен ол кезде эфирде болған жоқ едім. Одан кейін сені кешірген сияқты болды, одан кейін тағы еркелеп бастадың, қаншалықты кешіре беруге болады? Баласы көңіл бөлмей жүрген жоқ емес, көңіл бөліп жүр. Үлкен-үлкен гүл шоқтары, әрдайым тәттілері, жақсы-жарқышы жерлерге алып барады, сөзіңді екетпейді. Не жетпеді? Тілбар негізінде бар ғой. Каждый раз енді айтып отырған ата-анасы Камила ханымша, ата-анасы жібіп отыр одан сайын. Негесе одан сайын ата-анасы саған жақсы қарым-қатынас көрсеткеннен кейін одан сайын қырсыға бересің сен оған. Или әдейіге жасайсың, одан сайын қарсы қойғың келе ме сен өз-өзіңе? Неге соны істейсің? Мен соны түсінбей жүрмін осы күнге дейін шынымен де. Айбектің ата-анасы қанша айтқанмен енді алдында сондай ситуация болса да одан кейін де айтты. Бәрі жақсы, бәрі күшті деп. Бірақ неге сен одан сайын қырсығып, қасарысып отырсың дейтіп? Не күтесің бұдан өзің негізінде? Қандай бір, может, сенің бір мақсатың бар шығар бұдан алатын? Қандай смыслмен жасайсың сен бұны бәрін айтшы маған? Жоқ, қазір Дилбар, мына жерде Камила ханым бір шетінен Дилбардікі де не сияқты да, андай орынды сияқты да, енді өйтіп айфон сұрағанын айтып жатқан жоқ. Мүмкін енді шынымен де қыз баласы ғой, ойлайтын шығар, ертең күні мені асырай ала ма деп. 20 жастағы жас бала болса мейлі екен да, Камила ханым. Уже жасы 30-ға келіп қалды, 30 жасында ордабыз болған, 40 жасында қамал алады дегенге өз басымда сенбеймін шынымен, Камила ханым. Қазір енді жасы 30-ға келіп қалды, бір енді істеп жатқан тұрақты жұмысы жоқ. Жас бала болса, кішкентай бала болса мейлі екен. Мүмкін өзің бір шетінде болашағын ойлап тұрған шығар, ертең қалай күн көреміз деген сияқты қып. Жоқ, жансай, неқташ, сен көріп жүрсің ғой, Айбектің постоянно Дилбарға деген отношениесін алып келген. Енді жай көңіл үшін де сыйлықтарын, бірақ неге 20 деп айтып отырсың, мен соны түсінбей отырмын. Енді ол деген 20 деп, 27 деп. Сен білесің, мен жасым 20-да екен. Неге үйтіп айтып отырсың сен? Мен соны түсінбей отырмын. Жоқ, енді менің айтып жатқаным жерде. Может, маған тигізіп айтып отырған шығарсың сен қазір. Сен мысалға жасында, әлі сен әлі 30-ға дейін әлі мүмкін сен үлкен белестерді бағындырып шығарсың. Жоқ, жансая, тоқташ, неге сендер түсінбейсіңдер, вообще айтады ғой. Болар бала 13 жасында баспын дейді, болмас бала 30-ында жаспын дейді. Сенің жаныңда жігітіңе мысалы өзің сенімді болсайшы, оны тесіп кетудің керек жоқ. Мысалы, сен қазір айтып отырсың, Дилбарға айтып отырсың сен тұрып ап. Может, олай күткен шығар, енді күтсе күтіп отырсың, зачем сен қайғырып отырсың? Күт енді ертең қымбат телефон алып келіп беретін саған жігітті күтіп отыр солай. Сені сөйтіп бағалайтын жаныңнан бар болса да саған тауып беретін жігіттен айырылдың, өзің айттың. Сен қанша жігітсен артыңнан келіп отырсың, мен Айбек бауырым, мен оны қаншама білем, қаншама жылдан бері. Ол бір сөзінде тұратын жігіт, біз осы уақытқа дейін сен өзің айттың, комментарияда еркеон сен маған жаман жаздың деген сияқты. Мен осы уақытқа дейін басында да Айбекке айтқан сайын, ол маған қарсы шығып сені всегда жақтайтын. Брат, сен ол қыз әлі білмейсің, брат, ол қыз әлі жақсы, келгенде мен сенімен таныстырамын. Анау мынау енді мен келгеннен кейін сен оны всегда жерге тығасың, жерге тығасың, жерге тығасың. Сен ертең үйленген кезде сен уже арды кәдімгі керемет жігітке емес, сен уже бір намысы төмен жігітті алатындай жағдайға жеткізіп отырсың да Айбекті. Айбек негізі дұрыс істеді деп ойлаймын. И енді осылай құса болып отырасың, или болмаса жобадан шығатын шығарсың, білмеймін. Жоқ, бірақ Айбек, мен білетін Айбек болса ол енді келмейді, болды. Еркебұлан, қазір бұл жерде
Дилбарға олай жабылудың қажеті жоқ, Шалқар Еркебұлан, сіздерге айтарым. Қазір мен өтініш сөзімді соңына дейін айта салайыншы, бөлмей тыңдасаңыздар. Білесіз ба, Камил ханым, мен өзімді кінәлі сезінемін. Сенбі күні шындықты айтқаным үшін мен өзімді кінәлі сезінемін. Өткені кеше Дилбар қалай Айбекті, и Айбек қалай Дилбарды жақсы көретіне мен кеше көзім жетті. Әсіресе Дилбардың сезімі оған қаттырақ. Жоқ, Зарина, сонда сен түсінікті айт. Кеше Зарина, болған жағдайдың куәгері болған жан ретінде сөзін аяқтап болсын. Кеше кешке таман үйге келдім. Үйге келсем, Дилбар дәрі ішіп қойыпты. Мен ішіп атқан жеріне тоқтап қойдым. Тоқтаттым оны. Димашқа да звондадым. Димашқа да бер Димаштан уайымдап бір-бірімізге, короче, звондап и қандай дәрі іштің десем, араласып бәрін ішкен ғой. Атын білмеймін қандай екен. Ішіп қойды ма, жоқ әлде шейін деп жатқанын көрсеткісі келді? Ішіп жатты. Ішіп жатты мен кірген кезде. Қаншауын іштің деп, мен қолына жуып алдым. Қаншауын іштің десем, 10 талын іштім дейді уже. Зарина, 10 талын ішкен адам бүйтіп отырмайды. Мен енді өзімде. Жоқ, мен айта салайыншы. Соңына дейін айта салайыншы мен. Куәгер ретінде көрдім. Сосын пікірлерін айтасыңдар. Пікірлерін пока бір жақтарына салып қойыңдар. Қалталарына болсын. Айтып болсын, айтып болсын. Қатты жылап жатты. Екі күн бойы Дилбар ештеңе жеген жоқ, ұйықтаған да жоқ, түнімен жылап, көзі ісіп кеткен, он дәрі ішіп қойды, кеше де тоқтамай, мен қолына жұлып, сонда да тыңдамай жұлқынып, сосын мен Айбекке звондадым. Айбек барлық жерден Дилбарды бұғаттап ұстапты. Кеше де үйіне барып келіп, сөйлесем деп, бірақ сөйлесе алмапты Айбекпен. Барлық жерден бұғаттап ұстаған, сосын мен Айбекке өзім Инстаграм желісін өзім звондадым, номер менде болған жоқ. Сосын Айбек маған қайтып өзі звондады, мен айттым, мен даже өзімнің бывший жігітімді олай умолять етіп шақырмағанмын, как Айбекті. Айбек, пожалуйста, жалындым кеше қатты Айбекке. 5 минутқа болса да келші, қызының халын көріп тұрсын қандай, өте нашар, мен уайымдаймын қазір. Үйден де бір жаға кетіп қалам деп, кеше кеткісі келді еще. Айбек, пожалуйста, ол жоқ, кемейм, не істесін соны істесін, маған керек бізде 20 таблетка ішсін деп, қатты жалындым. Сосын келді Айбек, біраздан кейін достарымен келді. Мен Дилбарды сыртқа шығардым, сөйлес Айбекпен деп, екеуін бетпе-бет сөйлесіңдер деп. Екеу сөйлесті, Айбек жұлқылады Дилбарды, жұлқылап, ұрсып, үйге кіргізіп жерді. Сосын Дилбар, мен кетем, Димашын жанына барам деді. Димаш өткен досы ғой, қолдау көрсетеді деп. Бірақ мен ешқайда жіберген жоқпын. Үйге кіргізіп, асқазанын промывать еткіздім. Ішкен дәрісін қайтадан бәрін нетсін деп, сосын ұйықтауға жатқызды. Жоқ, осы да, осы май деймін да мен, осы... Не, Камила ханым, вообще? Айта салайыншы мен, пожалуйста. Жоқ, Жансая, мен ажақта естіп өзім таңғалып отырым, жігіт үшін шынымен де осылай сүйге дайынсын ба? Мен түсінбей, мен өзім осындай жағдайдан өткенмін, бірақ жігіт үшін мен ешқашан осылай істемеуші едім. Адамдар білесің ба, баласын теряют. Басқа да, бұдан да басқа жаман жағдайлар болатыр. Адамдар шыдап келатыр, қайдағы бір жігіт үшін осылай дәрі ішу ол. И то, парацетамол, обычный парацетамол, 10 штук. Мен өзім, Дилбар, менде бір ситуация болды. Мен ол кезде парацетамолдан хуже 40 дәрі ішкем. Өлетін болсан, оны айтпай ішесін. Ешкімге айтып көрсетпе. Ой, қыздар, тоқтаңыздаршы. Бұл жағдай әлеуметтік желіде де көрініс тапқан екен. Дилбардың өзінің әлеуметтік желісінде. Қазір көрсетсек те болады. Тоғыз тал дәрі. Дилбардың өзінің әлеуметтік желісі. Келесі скринде бар. Ешкімге ешқандай ренішім жоқ. Рахмет барлықтарыңа. Деп қойыпты. Жоқ, мен өзімді өлтіру мақсатында олай ешкім келген жоқ, маған жай ғана Айбекпен сөйлесетін жол іздедім мен. Манипуляция? Жоқ, қалай болмасын, маған неге ауруханаға жатып қалу керек болды. Басқа мен сенбеймін, не ертегі айтып тұрсын деп. Мен білгенше менде осындай жағдай болған. Ең соңғы қарым-қатынаста, менің қызым деген көбінесе біраз алкогольді сусын ішіп, артынан деген біз деген тоқтатқанда осындай дәрі ішкен. Дәрі ішіп, гостиницада сол жерде талпаған. Сақшы шақырғанбыз, доктор шақырғанбыз, оны уже учетқа қойған сол қызды. Осы ол деген, не дейміз мынау деген, манипуляция. Учетқа қояды ғой, иә? Учет қояды. Өте
дұрыс емес әрекет. Мен Дилбараны сұрам кеп тұр. Сен бақыт керек па, саған шындық керек па? Өзінің ішіндегі дұрыс бұрысынды дәлелдейін кеп тұр ма? Сенің қызың мас болып істесе, Дилбар сапсау күйінде істеп жатыр бұны. Жоқ, негізі, сен бұның арты не болатын білесің ба, Дилбар? Саған сен жай ғана ауруханаға жатқызып, ішіңді жуып, үйіңе баруға айналайын деп шығарып салмайды. Сен қадағалауда боласың одан кейін. Иә, Камила ханым, маған кеше Дилбар хабарласты, енді жылағанда мен олай жылаған Дилбарды мүлдем көрмеппін осы уақытқа дейін. Мен қорқып кеттім, бірдеңе болып қалды ма деп. И маған айтты, срочно мен больницаға жатуым керек, не істесем болады. Не үшін жатуым керексің деді, Айбек менімен сөйлеспейді дейді. Сонымен не жасамақсың, дәрі ішемін деді. Сонымен мен бірден Заринаға хабарластым одан кейін. Стористі көрдім да, одан кейін Заринаға да жаздым, не істеп жатыр деп. И сол кезде дәрі ішіп қойда скорый шақырайын деп жатырмын деді Зарина. Мен айттым, скорый шақырма дедім. Қазір скорый шақыратын болсаң, суицидник деп тіркеп қояды, учетқа алып тастайды. И ары қарай 102 полиция қызметкерлер келеді. Одан кейін ары қарай өмірі қиындау болады. Жобада отыруы да мында, жалпы жұмысқа бір жерге орналасу да алдағы өміріне жалпы зияны келеді деп Дилбардың өзімен сөйлестім, өзіне хабарласып түсіндіріп айттым, бірақ ол кезде уже дәріні ішіп қойған еді. И көп су ішкізіп, кейін таблеттер шықты деді. И бүгін жағдайын қарасам, болемене жақсы болып отыр. Жоқ, Камила ханым, мен бұл айтайын. Ал қалай мысалға хронологияға көз жүгіртсек, бірінші Дилбар таблеткалардың барлығын, дәрілердің барлығын ішіп қояды. Одан кейін Айбекке хабарласады Зарина, Айбек достарымен келеді, екеуі есік алдында сөйлеседі. Содан кейін жұлқылап үйіне кіргізіп тастайды және содан кейін барып қана асқазан ішек жолдарын тазалау жұмыстарын жасайды Зарина. Оның ортасында енді кем дегенде бір сағат өткен шығар, енді жарайды, бір 40 минут деп айтайықшы, жарайды, Айбек бір жақын жерде болса да, 40 минуттың ішінде ол қанға таралып кету керек қой. Сол 40 минуттың ішінде үйде өзін әлсіз сезініп бастады Дилбар уже. Басы ауырды, жүрек айнып бастады. Айбек, мен ол кезде уже асқазан тазартайын деп атқан кезде, Айбек уже келіп қалды, шығындар тез. Қалай жасадыңдар тазалау жолды? Тазалауды жылы суға, 3 литр банкіге жылы су құйдым, кішкені сода қостым ішіне, и соны ішкіздім, тоқтамай іштедім. Және дәрілер шықты ма кәдімгідей? Дәрі шыққан, не шыққан мен қараған жоқпын аяқта. Бәрін ішті, тоқтамай, и нетіп атқан көрдім енді, бақыламадым, бірақ содан кейін жақсы болып, тынышталып ұйықтады. Қызық екен. Біз білетін Дилбар, білмеймін, өз-өзіне қиянат жасамайды, ол өз-өзін өте қатты жақсы көреді. И жай ғана сіздер айтып отқандай манипуляция жасап жатыр ғой. И айтыпты ғой, больницаға жатуым керек, себебі Айбек менімен сөйлеспей жатыр. Айбекті қинап сөйлестіріп, больницаға жатып. И тем более ішкен дәрілер аспирин, парацетамол ғой. Білмеймін, кімді қорқытқан келеді. Айбек кетті, енді хайп жасай алмайсың, сондықтан хотя бы осылай жасайын деп жатсың. Бұл жерде білмедім, бірақ өте бұл жерде қараш, бота қаншалықты манипуляция жасады адам мына жерде. Жоқ, қараш Дилбар. Дилбар, негізінде мына жағдайда сен түсінбей отырмын, өйткені сен дін жолында жүрген адамсың. Дін жолында жүре тұра осындай өз-өзіне қол жұмсау әрекетіне бару үлкен күнәлердің бірі екенін білесің. Yeah. Одан кейін нені насихаттап отырсың деймін да, мына жер көріп отқан көрермендер болсын, оны жаңа группаға жіберіп, Инстаграмға салып, ойбай мен өз-өзіме қол жұмсайын деп отырмын, не керегі бар? Бұл жерде ол нені дәлелдегің келіп тұр сені? Дилбар, бұл істеп жатқан істерін киноның жай ғана бір нәрсе айтшы, Дилбар, бұл киноның есімі қандай болады? Бұл жерде сендерге бәріне мазақ керек болып отырмайсыз? А? Бәріне мазақ керек болып отырмайсыз? Мазақ емес, это глупость. Это адам реально. Адамның тупизмі сол. Сен үшін тупизм ол. Сендер кино ойнатып жатыр, сендер жүрген персонаждар сол жерде. Дилбардың үлкен ойында. Кино ойнатып отқан адам он таблетканы ішіп қоймайды. Кино өзі жақсы көретін Дилбар. Когда бір адамды адам қатты жақсы көреді, сондай бір. Өзі жақсы көретін Дилбар бірінші өзіне. Бірінші адам біреуді қатты жақсы көреді, сол кезде осындай ақымақты әрекетке барып қояды. Димаш, кеше ғана қымбат ұялы телефон сұраған, бұл кетсең кете бер дейтін адам жақсы көре ма? Дилбар, мінезін білесіңдер ғой, өзінің мінезіне өзі осылай зардап шегіп қала берді, осындай бір ақымақтықтар бар, кішкентайлығы бар, тентектігі бар, жасап қояды. Димаш, сен түсінем, доссың, бірақ кішкене ақыл қосшы, брат. Бұл жай ғана сценарий Дилбардың, үлкен киносы, брат. Жай ғана сол мазақ, это глупость өткені. Камила ханым, сұрақ қойып кетсем болады ма? Мысалы айтты ғой, жаңа егер сол дәрі ішкен полиция шақыратын болса, олар, ой, жүз шақыратын болса тіркейді деп. Мысалы, ол қазір органдар по-любому көретін шығар эфирді, сонда тіркемейді ма? Немесе тіркейді ма? Енді оларды екінің бірін тіркей бермейді енді, мысалға. Біреу,
Бұл насихаттау жатқан. Күлкі үшін жаңағы, кино үшін жасап жатқан болса, әрине олар. Жоқ, бірақ бұл насихаттау болып жатырғаннан қарайды ғой. Айсыл жан, мен кенжеге жауап бере салайыншы, осы жерде адам ғашық болған кезде басы істемей қалады, махаббатқа келген кезде кейбір адам көзі көрмей қалады, басы істемей қалады. Ол Айбек омен екі күн бойы сөйлеспей жүр дұрыстап, кеше де үйіне шейін барды, ата-анасымен даже сөйлесуге дайын болды кеше Дилбар. Сол үшін, кеше білесің ба, Айбек үшін ол сондайға барды, оны қазір кінәлап, давка жасаудың қажеті жоқ, менің көзімше дәрі ішіп атты. Ешқандай бір ойнау, Димаш пен Заринаның айтуы бойынша бұл ешқандай да кино емес деп жатыр ғой, бірақ бізге келген видеоларды қарасақ, кино бір шама ұқсайтын сияқты дүниелер, жарнамадан кейін көрсетеміз. Біз күттік, ол оралды. 365 күн. Махаббатқа толы сәттер. Сағынышқа толы күндер. Сүйгені соңына дейін күтті ме? Жобада басталған қос ғашықтың таныстығы сынақтардан өте алды ма? Сәлден кейін бір болайын. Я кеше кешкісін бір емес бірнеше тараптан хабарлар келді. Айбек тараптан Дилбар мені іздеп жатыр. Тіпті тереземнің алдына келіп тұр деп жазған екен. Заринадан видеолар келді Дилбардың қолына жаңағыдай. Бір уыз дәріні ұстап алып, шемде-шемдеп қорқытып жатқан. Дилбар, сонша не жағдай болды? Енді қандай жағдайларда қыздар бұндай дүниелерге барады жалпы? Өте ауыр-ауыр жағдайларда, я? Сіздерде не істеп қойды Айбек сонша дәрі жұтатындай? Дилбар, сен қазір маған ренжімеші, кеше мен естерімді білмей қорққанымнан Айбек сразу ұялы телефон алған жоқ, сондықтан мен редакцияға хабарластым кеше, не істерімді білмеймін. Сен қазір ренжіп отқан жарсың, неге жібердің деп. Дилбар оған ренжіп отқан жоқ, Зарина. Иә, Зарина, қоя тұршы, біз де сөйлейікші, құдай. Не ғой, бір идеяларыңды қосып-қосып, кішкене киноларыңды шынайы қылып істеп алсаңдар, мен дым да сеніп тұрған жоқпын. Осы уақытқа дейін неше ай отырдыңдар сендер? Екі ай ма? Екі айдан бері бір күшті махаббатымды көрген жоқпын, тәтті сөздеріңді де. Қазір не үшін жылап отырсың? Өтірік актриса болып, кімді Айбек? Айбекті қолдайым отыр, болды, молынан кет, қайтып келме, болды. Жоқ, Дилбану, онда шығып кинотеатрға бара берсен болады. Жоқ, бұна жерде бесплатный кинотеатр болуатса не қыламыз, ақша төлеп ол жерге біріншіден. Екіншіден Дилбар Айбекті шынымен де сағынатыр деп ойлайсыңдар ма? Ол Айбекті емес, Айбектің жасаған түліктерін мүмкін сағынатыр. Өйткені Айбектан басқа Дилбарға келетін, гүл беретін, сыйлық қатап кішкентай беретін жігіт болмайды. Сол үшін Дилбар жылап жатыр, сол үшін. Иә, мүмкін сендердің айтқандарың дұрыс шығар, бірақ бұл жерде енді шынымен мүмкін қыз шынымен ұнатып қалды, бірақ Дилбар сонша бір жігітті деп, да, бір жігітті деп дәрі ішетіндей, өзіңнің жаныңды беретіндей соншалықты тұратын нәрсе ма? Например, мысалы, мен өмірімде, отбасылық өмірімде сен мына жерге тұрмысқа шығуға, отбасы болуға, ана болуға, жар болуға дайынмын деп келіп отсың да, мен отбасы болған кезде бұдан да қиын жағдайлар болады. Мен, например, өмірімде қаншалықты жағдайлар болса да, мен даже оған берілген жоқпын. Сен тек қана бір Айбек үшін өмір сүрмейсің ғой. Бірінші Айбек үшін болған жоқпының бәрі өмір сай. Ешқандай жігіт үшін барлығы. Бір жігіт үшін енді дәрі ішіп атсың ғой сен мына жерде. Басқа не болып жатыр? Өміріңде басқа проблема бар ма? Соған себеп? Мына жерде деген негізгі Дилбар, сен негізі әкешені ойлауың керек еді. Жауапкершілік қайда? Әкешені қалай деген ішінде сен кетіп қалсаң қалай деген сені? Ақыл ойламайды ғой, әке шешесі мен өйтіп араласпайды да ғой Дилбар. Әке шешесін ойлайтын адам дәрі ішеді ма? Айтшы, дәрі ішуге әрекет жасай ма? Бұл не деген сананың жоқтығы Дилбар? Сен өзіңнің болашақ лада, біреудің баласы ладына қойшы, болашақ балдарыңа не насихаттап жатсың? Бұл эфир, бұл тарих болып қалады сенің өміріңде. Не насихаттап жатсың балдарыңа? Ұялмайсың ба сен? Ертең қазір жігітіңмен ұрысып дәрі ішіп жатсың, ертең күйеуімен ұрыспаған кезде Камила ханым не істейді нағыз?
Асыл қаласыма бар балдарын бәрін тастап, не үйретіп атсын сен вообще? Біз мына жерде, мен қазіргі таңда туысқандарымыз бәріміз жауылып, бір әпкемнің өмірін сақтау үшін қан жинап толтырып бітіре алмай жатырмыз. Мына жерде өз өміріңе бұлай жеңіл немқұрайлы қарай сағаныңа менің кішкене қарным ашып отыр қатты. Бірақ жеңіл немқұрайлы қарады ма расымен де, Дилбар? Видеоны қарап бір саралап көрейікші. Бізге келген видео осындай. Қараңыз, Дилбар мен тыңдамай ішін деп жатыр. Дилбар, керек емес, ішпе, Дилбар. Сен қыз бос қатравление болып не тез асқазан. Дилбар, қойшы. Жоқ, мен айта кетейінші. Менде WhatsApp-та ше киноға түсетін группалар бар, бір 5-6-ау. Соған екеуің тіркеп қойын, бұл біріншіден. Екіншіден, потом, мында сендер Айбекті жаманғып көрсетіп жатсыңдар, ойбай, Айбекке жалындық, бүйттік, ол қатыгез келмейді деген сияқты әңгімеғып көрсетіп жатсыңдар да. Насам деле Айбек келмейді де, ол не үшін келу керек? Кеше ғана өзінше кетсең кете бер, типа, маған бәрібір де отқан адам. И үшіншіден, вообще келетін болсақ, жаңа кенже айтып кеткендей, дін жолында қарайтын болсақ, сен өзіңнің жа, орамалыңа қайтадан бір елдің күмән тудырып жатсың да, дін жолында вообще қарайтын болсақ, шынымен де өз-өзіңе қол жұмсауға болмайды мүлдем. Ол ең ауыр күнә. Мен өз-өзімді өлтіргім келген жоқ, неше рет айтамын. Өлтіргім келмесе, зачем жаңдай кино ойнатам, анау кеп кеше. Жаңа қазір Заринаның, онда Зарина екеуін келісіп алсаң деші сценарийларыңды. Зарина кеп, ойбай, өлейін деп ап, су құйғызып, аузына әрең құтқарып алдым, ойбай, бүйттік, сүйттік деп. Дұрыс айтып отыр ғой. Сценарийларын келістіріп алсаңдаршы өтірік. Мен жұлқынып мінезіңді көрсетіп отырсың, тебініп істеріңді істеп алып, Дилбар, не үшін тебініп отырсың қазір? Сен мына жерде елдің назарын өзіңе үйтіп аудартпай ақ қой, түсіндің ба? Өйткен жігіт сенен көңілі қалған жігіт, он жерден дәрішіп асылып алса, асылып жатсаң да қайтып келмейді саған. Мен мында айтқым келіп тұр, мүмкін ол жай ғана внимание привлечение еткісі келді, манипуляция, бірақ та менің өмірімде бір жағдай болған еді. Менің құрбым әрдайым манипуляция жасайтын еді, қасындағы адамдармен мен өлем, мен кетеді. Бір күні солай ойнаған еді. Екі дәрі ғана болды, екі ақ қана дәрі болды. Бірақ та зияны келмейтін дәрі таблетка болды, басын ауру. Екеуі бір-біріне келмей қалды да, шынымен де қайтыс болып кетті. Сол адамдардың қолында қайтыс болып кетті. Сонда қаншама жыл ол солай ойнап жүрді, қаз өлем, қаз өлем деп. Шынымен де өзі білмеді, что өліп қалатын. Неге Дилбар ашуланып жатыр десеңдер де енді түсінікті ғой неге өйткені қазір мен халыққа аяйды мен кішкене кино ойнап қоямын Заринамен жоқ ішпе жоқ ішемін деп кішкене халық аяп қояды деп ойлаған негізінде біз қатысушылар кішкене қолдаймыз деп бірақ енді Дилбар көріп жатырмыз ғой сенің тірліктерін мен бизнес класспен жүретін қызбын деген өзіне бір нәрсе істей ма Дилбар оған кім сенеді жоқ Айсажан адамдардың мінездері әртүрлі темперамент бәріміз де әртүрлі айтып жатсың ғой ерке бала сценарий деп мен не үшін видеоны Венера ханымға жібердім кеше өйткені мен қорқыттым қазір мен ұйықтап қолынан жұлып алмайсың ба Зарина сондайын айтайын түн ішінде мына ұйқыдан тұрып қайтадан ішемін ары қарай деп мен біреудің өліміне куәгер болғым келмейді иә Зарина сол үшін мен көмек сұрап ескерту жасап мен редакциядан кеше көмек сұрадым не сценарий деп Зарина, куәгер болмайсың. Зарина, қараш, куәгер болғың келмесе, мына жерде куәгер болғың келмесе қолынан жұлып алады ғой дәріні. Видеоға түсіріп, мына жерде давай қазір ішіп ал. Одан кейін мен өлейін деп жатыр. Мен деп. Зарина, қолынан жұлып алмайсың ба көмектескің келсе? Поддержка қалай қалай бересің сен? Уже он тал ішіп қойған, мен келгенде ішіп қойған, білесің ба? Жоқ, қолында тұрған мына жерде видеода. Алло, гараж, естіп тұрсың ба сен? Зарина, ворота не деп тұрсың? Жоқ, Зарина мен Дилбарды ше сырласу кафесіне жібереміз ғой бір 5 минутқа екеуі сценарийін бір-бірімен ұштастырып алсын, өтіріктері ашылып жатсын. Сіздер қазір сценарий деп мысалға Дилбарды расымен де сондай дүниеге итермелеп жатырмыз деп ойламайсыздар ма мысалға? Орысша айтқанда на слабо. На понт алып жатсыздар ғой мысалға, иә? Қатты жабылып бара жатқан сияқтысыздар. Мысалға Дилбар эфирден кейін шығады да, а, сенбедіңдер ме маған? Онда мен былай істеймін деп. Істемесіне кім кепіл? Енді өз жерде былай жалпы ұрысқан дұрыс па? Қалай ойлайсыздар? Камила ханым енді өзінің өмірі ғой, енді бізге біз үшін өмір сүріп жатқан жоқ. Сүрсе өмір өзі үшін, әке шешесі үшін, ертең болашағы үшін өмір жатыр. Істейтін нәрсе адам істейді. Шахмырза айтқандай, чем больше суицидников, тем меньше суицидников. Өзі өледі ма, өзі білсін. Жоқ, просто олай айтуға болмайды. Дилбар, қандай жағдай болса да, сен именно осы жағдай мүмкін айтып жатсың ғой, тек қана бұл емес жиналып қал деп. Қаншама жағдай жиналсын, сен әлі жассың, не бар 20-дасың. Әлі бұдан кейін де әлі көретіндерің енді көрмей ақ қой, конечно, қиындықтарды, бірақ болып қалуы мүмкін. Олай әлсіздік танытпа. Саған Құдайдың өзі өмір берді ма, бағала. Сен өзіңді бағала, ата-анаңды ойла. Бұлай біреуге қырсығып, даже, допустим, шынымен кеше дәрілерді ішіп қойып,
например, да, Құдай сақтасын, сондай жағдай боп қаса, Айбекті кінәліп кеткен боп қаласында сегезде, сен біреуді кінәлі қып, олай өзіңнің өміріңді істеме. Например, мен де сондай болған кездерде, ажырасқан кезде, қиналған кезде, бір рет айтып қалғаным бар, ол кезде маған айтқан, сен өлетін болсаң, тыныш қана өл. Егер өлмей қасаң, не болады? Басқа жеріңе зияны тиіп кетуі мүмкін, или болмаса инвалид болып қалуы мүмкін. Сол кезде біз сенің қиыншылығыңды көреміз ба? Немесе бізді кінәлап кетсең, біз өзімізді ары қарай кінәлі өмір сүруіміз керек па? Сенің кесіріңнен деген сияқты ғой. Ондай нәрселермен миыңды улама әлі деген өмірің алда ғой, не бар жап жасын. Жоқ, Камила ханым, жарайды деймін де енді, былайша қарап тұрған кезде өлуге шын ниеті бар екен да, өлуге шын ниеті бар адам, оны зачем халыққа жариялап деген нәрсе бар да, Камила ханым, бұның бәрі егер ұйымдастырылған дүние болмаса, ол өз ішінен тынса, ішінен тынсын, неге оны дәрінің суретін жаңадан бітіп Инстаграмға салып, ондай елдің көзінше ойнау деген білмеймін. Көріп отырмын, барлық қатысушылар Ділбар бір шалыс басқан еді, барлықтан қуанып Давид етіп отырсын мына жерде. Ада, дұрыс емес, мынандай жағдайдан, ауыр ситуациядан кішкене қолдап шығарып жіберудің орнына бәрін Давид етіп, сценарий, кино, фильм, сериал. Димаш, шынымен де біреуге жан қайғы, біреуге мал қайғы дейді ғой. Ертең мысалға Ділбар сен Құдай мен бетін арасын, шынымен де сондай зат істесең бар ғой, ертең сенің әкешің Айбекті кінәлайды да. Айбектің кінәсі болған депші, егер де сен шынымен де сонда өзің істесең. Алла сақтасын, иә, айтып жатқандарыңыз бір жағынан орынды да ғой, бірақ енді манипуляция үшін жасаған Ділбарда растап отырған сияқты, бір жағынан әдейі салдым әлеуметтік желіге, Айбек келсін, көрсін, сөйлессін менімен деп, және соны көрген Айбек студияға келеді. Ділбар студия ортасында сонымен. Не жағдай болды Ділбар соншама? Айтшы. Тағы жігітті іздедің, жарайды, қимадың дейікші, іздедің, досын салдың ортаға, кездесуге тырыстың, кездестің де жігіт жоқ деп жатыр, бітті, көңілім қалды деп, анасы да ауыр сөздер айтты деп жатсың. Ренжулі бәрі болды ғой енді сонымен. Не тоқтату керек, не уақыт еншісіне салу керек деген сияқты. Шынымен де мен өз-өзімді бір өлтіру мақсатында жасаған жоқпын, тағы да айтамын. Жайғана Айбекпен кішкене болсын сөйлескім келді. Кен айтады ғой, жоқ кезінде қадірін білесің деп. Жаңа бір-екі күн көрмеген күннің өзінде мен түсіндім Айбек. Мен шынымен Айбекті қазір айтып жатыр ғой, кино анау мынау хайп деп, жоқ хайп емес. Шынымен дәл қазір келді мына жерде маған үйленуге ұсыныс жасаса, мен жауабым иә болатын едім. Маған ешқандай хайп та, кино да ешнәрсе керек емес. Ата-анаңмен танысу үшін соңғы үлгідегі ұялы телефон әпер. Жоқ, оның өзі... Ядерің үшін көлік алып бер деген әңгіме айтпайтын ба едің? Оның өзін мен Айбекке айттым. Әзілдеп айттым да жайғана, егер де бір жаңа телефон болғанда ғой, бір күшті видео түсіреміз деген сияқты. Қатты бір талап етіп мақсатында ондай айтқан жоқпын. Жайғана келесі сенбі күні болған эфирде мен қатты айтып жердім да оны. Былай өмірде олай не айтқан жоқпын, шарт қойып. Айбектің өзіне де жазып жердім, маған маңыз емес, білесің ғой, ақша ешқандай деп. Сен жұмысың жоқ болса да, басқа нәрсе болмаса да маған қызық емес. Біз барлығына бірге жетеміз. Тіпті бір бөлмелі пәтерде де сенмен тұра беремін деп. Ең бастысы біз бір-бірімізді жақсы көреміз деп. Шынымен мен Айбекті жақсы көремін. Және Айбекті мен жақсы көреді, оны білемін. Сен енді қалжың ретінде айтсаң, немесе бір хайп қолдау мақсатында ондай әңгімелер жүргізсең, Айбектің өзіне бір шет жағасын айтып қоймайсың ба? Айбек негізі бәрі жақсы, мен әдейі істеп жатырмын деген сияқты. Ер азамат көп дүниелерді түсіне бермейді ол. Шет жағасын айтып қою керек. Мен үйдің жалғыз қызы болғандықтан да еркелеп өскем да, ойыма не келеді соны жасай саламын. Соның кесірінен көп жерде негізі өзім таяқ жеймін. Көп жағдайда ерегесе саламын.
осылай жаса, қазір осындай болып қалады деп барлық қолдауларын білдіріп жатыр да. Содан кейін мен... Айбектің өзі де түсіндіре алады ғой жалпы, не үшін жылқылағанын, қандай жағдай орын алғанын, не үшін мүлдем тіпті сөйлескісі де келмейтінін өзі түсіндірсін. Айбек байланысты. Айбек, сәлем. Саламатсыздар ма? Айбектің дауысын қаттырақ шығарсаңыздар студияға. Өте төмен болып тұр дауысы, естіліп тұрған жоқ, қаттырақ шығарсаңыздар. Айбек? Естіліп тұр ма дауысым? Естіліп тұр, қалын қалай? Шүкір, жақсы, өздеріңіз қалайсыздар. Аман есен біз, осындай бір ыңғайсыз жайттар орын алып жатыр. Не дейсің өзің? Жалпы, екі күн бойы маған да бұндай болатқан ситуациялар вообще ұнап жатқан жоқ. Тем более, араға менің әкешемді, достарымды араластырып жатқаны. Кеше амалсыздан Зарина сонша жалынғаннан кейін шынымен ішті дегеннен кейін басында мен де манипуляция деп сенбегем. Содан кейін ашумен барып ұрсып, басыңыз тима, қалай сен бұлай бір жігіт үшін деген сияқты, мен өзімді де сөйтіп айтқан болатын, бір жігіт үшін өле саласың ба осылай деген сияқты. Кішкене бір екі үш машинада уағыздарды айттым, бірақ еш нәрсе әсер етпеді. Сонымен әр жері алдап үйтіп бүйтіп Заринаға айтып, сонымен барып үйге кіргізіп, жаңағы төрт стакан суын ішкізесің ба, жылы суын, ана қызды құстырып, қанша жерден қандай бас ауруын дәрі болса да, бірақ он шақты дәрі ұстады деген сияқты. Жалпы Дүлбар, сен ренжіме, мен келмеймін эфирға, мені күтпесең де болады. Мені басында қадырымды білмеген, қадырым соңына жете алмаған, одан кейін енді мен жоқ кезде қадырымды білудің қажеті жоқ. Ешқандай да сөз салу, қазір эфирға гүлмен кіріп келеді деп ойламасаң да болады. Дәлбар, айтатының бар ма? Жоқ, осы уақытқа дейін қайттың ғой, қанша жақсы көремесен деп, соның бәрі қайда қалды сонда? Соңғы эфирда шыққаннан кейін историяда не айтқанын білесің ғой, мен өзімнің инстаграмда. Не айттың, бізге де қайталап бер, мен көрген жоқпын мысалға. Қатын жолда, бала белде, үйтіп менің намысымды жерге таптап, қадырым түсінбейтін, әкешемді сыйламайтын, әкешемді жоқ, достарымды да сыйламай бастады, ондай қыз маған керек емес. Мен қазірден бастап осындай қадамдар, осындай нәрсе істеватсын, жігіт үшін, мен үшін осындай қадамдар істеватсын, ертең күні бұдан да жүз есесін істейсің ғой сен явно. Дәлбар? Жоқ, маған негізінде алдында осы сен бүгін эфирға шықпай тұрып көп сөз жазып жүрген, мен сені жақсы көремін деп, сенімен жүрген комфортно деп, бірақ қазір осы бір жағдайға болып мені тастап кетіп жатқанда болды. Мен басқа айтарға сөзім жоқ, ренжімейсіздер ғой. И сосын мен үйіме кеп іздеудің қажеті жоқ, мен бұдан кейін уже сен үшін бір апта үйде болмайтын болдым, рахмет. И менің әке шешеме де звондама. Жылатындар ғой енді, осы керек пе еді сендерге? Жоқ, адам деген өзі андай, любой адамға внимание керек қой негізі, қыз бала тем более, бәрін жабылып жатсыңдар. Сендер сендер жылатқан, брат. Жылатқан өзі жігіт үшін жылатыр ғой. Сен өзіңе сен осылай нападаете, сен осылай ма, бірдеңе дейсің ба? Жоқ, біз үшін жылатыр дейсің ба, брат? Ол жігіті жоғалтып алған үшін жылатыр ол, біз үшін емес. Айсажан, қазір ұрсудың қажеті жоқ, пожалуйста, ұрыспай қойыңызшы. Жоқ, не деген, бұл өмір үшін, жігіт үшін жылап бір нәрсе жасайсыңдар ма өздеріне ол? Сен жігітсің, саған оңай айту. Қыздарсыңдар. Қыздардың махаббаты әлсіз, білесің ба? Әлсіз емес ол, конкретно көріп отырған жерде бұл ақылсыз. Жоқ, ұлықпай қуасың ба, ырза болып отырсың ба деген нес? Біз ырза болып отырып осын жылағанына, мен енді сеніп отырмын мысалға, осылай жылаған мен Дүлбарды бірінші рет көріп отырмын.
Димаша, микрофон қайтсаң, бәріміз естісек. Айтып жатымды, қазір онында көз жасын көзіліп жалын ешқандай. Ешқандай да пайдасы жоқ. Қазір бір екапта осындай бір эмоциясы болады. Бір ек айдан кейін, может, екі айдан кейін уже, блин, сол кезде осылай жылап отырдым, қалай өз-өзіңе күлесін сол кезде. Қазір бұлай көз жасын көл қылып, неғама Айбек келмейді қазір бәрі. Болды жүр. Сен жақын досысың ғой Ділбардың. Қазір түсініп отыр ма Айбектің қадырын, жоқ әлде оған дейін расымен де сезімі болды ма? Мысалға, өйткені көптеген көрерменнің ойы бойынша бір ешқашан ешқандай сезімі болмаған сияқты. Жоқ, не, шынын айтайыншы, негізі Ділбардың Айбекке сезімі болды. Просто эфирге көп нәрсе, артық нәрселер жасап жүрді Ділбар. Ойыннан өрт шығарып жүрді дейсің ғой. Ойыннан, ойыннан от шығып кетті негізі. А сен жалпы кеңес беретін бе едің? Ділбар, байқа, өрт шығып кетеді, ертең қайтара алмай қаласың деген сияқты. Мен айтып жүрдім негізі. Мен ауыр болып кететін сияқты, мынаны жасамай ақ қоясың ау деген сияқты. Қатты тиіп кететін сияқты деп, өйткені өзімде жігіт болсын, жігіт ретінде Айбекті түсініп тұрдым да бір жағынан. Енді бір жағынан Ділбарында сондай бір тентектік мінезі бар, оны да Айбек біледі негізі. Білмеймін, түсінісіп жақсы болып кетсе дұрыс болушы еді, бірақ Айбектің кешегі өткендегі эфирден кейін прям жарылған сияқты, уже жарылатын несі, уже алдын тек қана мамасы қарсы болып жүреді, енді уже әкесі де шығыпты, одан кейін қиын болады деп Ділбардың өзіне де айттым енді, тем более хотя мамасы чуть-чуть не істесе де, әкесі саған жақтасып тұрса да, былай отбасы болып кетуге болады, енді әкесі де шешесі де қарсы болып тұрса, достары да бар, онысына қиын болатын сияқты деп түсіндіріп айтқан. А достарымен не жағдай жаңа бір сөзінде Айбек? Достарымды да сыйламай кетті деген еді ғой. Сен хабардарсың ба? Рахмет, Димаш. Ондай сыйламай кетті дегенде ондай бір... Әке шешем былай тұрсын, достарымды да сыйламай кетті деді. Не айтқысы келді онымен? Сондай бір ситуациялар болып беді? Достары болғанда алдында тойға барған кезде бір жерде отырғанбыз, бір столдың басында достарымен. И сол кезде ол ішімдік ішіп отырды да, емес осын Айбекке айтқам, не комфортно маған бұл кісілер мен деген сияқты, мен қандай жерге алып келдім деп соны айтып отыр деп ойлаймын. Абай жеке ондай бір достарының бетіне тіке қарап бір айтпаған ба едің ештеңе? Жоқ, ондай жағдай болған жоқ. Иә, ойлаймын кешегі жағдай қателік болды, мүмкіндік болған еді Айбекті қайтарып алуға. Қазір ойлаймын Ділбар, пока ештеңке істемей ақ қой, уақыт бәрі көрсетеді, қазір оны қайтадан тырсаң қайтарып аламын деп одан да хуже жасап тастайды. Сол потом вообще мүлдем қайтара алмай қаласың деп ойлаймын. Дұрыс қой, мен де Айбекке айтқым келеді да, Айбек бұндай жаңа манипуляцияға берілудің қажеті жоқ. Жылап атса да, енді қазір барынша енді эмоциясын шығарып жатыр ғой, бірақ уақыт өте келе оның бәрі басылады. Жақсы аза лайықсың деп айтқым келеді Айбек. Лучше бақытта болғанында қалаймыз, енді қаншама махаббатқа тырысқаныңды осы жерде дәлелдеп кеттің ғой. Сондықтан сен бақытты болуға лайықты адамсың. Ертең күні қазірдің өзінде қыз баласы осылай барынша сен төмен түсіріп жатса, ертең күні болашақта не болатынын білмеймін. Сондықтан өз бақытыңды тапқаның дұрыс деп ойлаймын. Солай айтпақ қой, қазір көз жасына манипуляцияма берілмей қой деп. Себебі Ділбарды қазір шынымен де көріп тұрмын. Адам ғашық болғанда өзі білмейді не істегенін. Шектен кішкене шығып кетті, бірақ та кейбірлерге ол норма, кейбірлерге норма емес. Ділбар ойламады, сонда бір сөз үшін қатты ашуланып кет қалады деп. Жоқ. Сен енді айтпа оған, лайықты емес Ділбар саған деп. Мен ойлаймын, толықтай лайықты, просто қазір уақыт керек, уақыт біткен соң ашу басады да қайтадан келеді деп ойлаймын. Иә, Ділбар мысалы намаз оқымаса да шығып хабары көп қой. Дұрыс деп есептеймін, ол қанша қазір қыздар айтады, енді барынша жаңағыдай көз жасына алданып қалудың қажеті жоқ деп есептеймін. Жақсы лайықсың деп мен жамандығымды көрдім. Сен жаман емес, просто екеуінің именно Айбек екеуінің бақытты болатынына уже күмән тудырып жатырмын да. Бір емес бірнеше рет осы жерде тек қана бір ақ эфир шығар күліп шыққаны, қалған уақытта өмірі осы жерде абыройын түсіріп отырдың ғой Ділбар. Отшы Айбекке де бақытты болуға лайықты деп есептеймін. Кенже, қарашы маған, сен ойынша адамды ұмыту оңай ма? Тез арада адамды ұмыту мүмкін бе сен үшін? Оңай емес Кенже. Оңай. Олай емес сен ойлағанда. Иә, адам ұмыту оңай емес, бірақ та Ділбар... Қыздардың жылауымен ақ әйтеуір... Ешкім жылай деп жатқан жоқ мына жерде. Өтірік жылаудың қажеті жоқ, Зарина. Кім өтірік жылап жатыр? Қара, қазір уже күшеніп бастап жатсың. Бетіңе бетіңе уже басып айтса шындықты кәдімгідей. Ей, сен просто қатыгезсің. Айғайлап бастап жатсың уже. Қаны бағана жасың қайда кетіп қалды? Кенже,
адамға білесің ба? Мен адамға ек аптан ішінде бауыр басқан адамы. Бұл қаншама уақыт бірге жұп болып жүрген адам. Ғашық болу, бауыр басу, ғашық болудан, одан да жаман. Дилбардыққа жақсы көру емес, жай ғана бауыр басу. Ол жерде де айтты ғой, мен тек қана бауыр басып қалған болмасақ, Айбекті дымға да жақсы көрмеймін деп айтты. Зарина, сонда сен әлі кенжені ұмыта алмай жүрсің ба? Мен қазір кенже туралы ештеңе деп айтқан жоқпын. А мен ұша айттың? Мен туралы айтып отырсың, Зарина. Жоқ, сен туралы емес. Мына жерде айта салайыншы, негізі бір-біріңді емес, кішкене сіздерге берген сезімді бағалау керек сияқты. Әркімге бір сезім ашылуы негізі оңай емес. Мысал үшін мен біреумен арақатынас құраймын, сезім ашылмайды. Взаимно екі жақтан сезім ашылуы адамдарға қиын. Сіздерде екеуіңдерде де сезім ашылды. Сіздер ортадағы әркім өз проблемасын емес, екеуіңіздің проблемаңларыңды бір жерге қойып, күресуге, арақатынасты жақсартуға, талпынуға болатын еді. Болатын еді, бірақ оның барлығы. Басқа Дилбар болып кететініңе сенбейді. Оның үстіне ата-анасы да қарсы. Анасының қарсылығын өз құлағыңмен өзің естідің. Жоқ, мен осы қалпында басында жақсы көрді ғой, енді білмеймін. Енді ол қояды деп ойлаған шығар Дилбар. Мысалы, жарайды, намаз оқымасаң да былай исламның хабарын көп қой. Ол адам саған қайырлы болса, Аллах алдына қайттан алып келеді. Ол сен тағдырың болатын болса, қайттан кезіктіресің. Егер олай болмай шықса, болды өмір жалғасады. Дальше өмір сүре аласың ғой өзіңде. Онсыз да өмір сүрдің. Бұлай тағы да қателік жасамаш. Дилбар, қазір сенде мүмкіндік бар. Айбекке айтылмаған сөздеріңді қазір айтып кетсең. Сөрно эфирді қарайды. Мүмкін қайтадан сезім оянады. Себебі көп жағдайларда өмірде біз үнсіздікке кетіп қалады, айтылмаған сөздер қалып қалады ішімізде. Мүмкін айтып көрсең. Сезім оянады емес, не Айбекте де сезім бар ғой. Өзін-өзін ол да енді ұстап отырған сияқты ғой. Мен Дилбар, алдағы уақытта саған бір достық ретінде шынымен бір кеңесімді айтайыншы. Осы эфирден кейін бір жақсы жаққа қарай кішкене осын өзгеріп көрші. Өз-өзіңді өзгертіп, мінезіңді өзгертіп, адамдарға жақсы сөйлеп, кішкене білмеймін, эфир деген нәрсені ұмытып, бір өз-өзіңмен айналысып көрші. Сенде бәрі жақсы болып кетеді. Негізі сен осы жерде бәрі айтып отырғандай бір жаман адам емессің негізі. Мен қаншалықты білемін сен. Сол себепті өз-өзіңді өзгерт деп, өз-өзіңмен жұмыс жаса деп айтқым келеді алдағы уақытта. Көптеген көрермендердің ойынша қазір мына есік ашылады. Өкінішке орай, есіктің артында Айбек жоқ. Енді келмейді Дилбар. Мен қазір өз-өзімді қатты, өз-өзімнен жеркеніп отырмын. Эмоциясын шығарып алсын. Бір жағынан эмоцияның барлығын шығарып алған да дұрыс. Ол үйде болғаннан гөрі студияда болған артық. Өйткені қазір Дилбар жылайды, өз-өзіне келеді. Одан кейін қатысушылармен сөйлеседі, ой бөлінеді. Бәлкім эфирден кейін бір жаққа алып барарсыздар, иә, қатысушылар. Сөйтіп бір көңілін ауларсыздар, содан кейін түсінер.
Жарайды енді, Дилбар. Инелерің кіріп кетпесінші қазір. Болды. Сенің бұлай қатты жақсы көретініңді Айбекті біз білмеппіз. Бізге байқалмапты да тіптен, білесің бе, Дилбар? Шын айтам, байқалмады. Менің жақында ғана өзімнің ата-анам қатты көреді ғой енді. Бір болайық жобасын. Тұра тұрсын осылай. Сол кезде папа-мамам сұрап жүрген еді. Ана хулиган қыз бен Айбек үйленетін болды ма, не болды деп. Білмеймін деп жауап берген мен сол кезде. Білмеймін, ондай қатты сенімде емеспін деп. Өйткені білесің бе, мен Айбектің сезімінде менде күмән болған жоқ. Мен сенің сезіміңде күмәнім болды. Әй, қыздар, әй, қыздар, әй. Не дейміз енді Дилбарға? Дилбар, 18-десің ғой сен, е? 19-да. 18 не, 19 не. Ондай жаста, я, бәлкім бұндай қателіктер жасалатын да шығар. Балалықпен деп есептейік, және жарнамадан кейін Дилбар үміткер қабылдай ма, жоқ па деген сұрақты қоюға мәжбірміз. Жауап жарнамадан кейін. Деген жағдай. Жанелдің үміттері байзақ. Қандай оқыс оқиғаға тап болды? Оған кінәлі кімдер? Нәтижесі не болмақ? Сәлден кейін бір болай. Көрмеген көрермен болса, осы мен нүкте болды, мен енді қайтып бармаймын, Дилбар, тоқтатам деп. Айтты, есікті ашып та көрсеттік. Айбек расы менде жоқ, соны мен, Дилбар, не істейміз? Үміткер қабылдаймыз ба? Мен мәжбүрмін ол сұрақты қоюға. Білем, ауыр екен. Мен қазір айта алмаймын, үміткер жайлы еш нәрсе. Білмеймін, бірақ мұнда отырғаннан кейін үміткер келмейді емес, келеді деп ойлаймын. Бірақ мен әлі де Айбекті күткім келеді. Келмеймін деді ғой бірақ. Жоқ, мен Айбекке сенем. Мен шынайы жақсы көреді Айбек. Және мен де оны шынайы жақсы көрем. Білмеймін, осы жағдайды көре тұра, маған үміткерде келмейтін шығар деп ойлаймын. Жақын арада. Келсе? Жоқ, Айбектің өзі де кеше айтқан болатын, уақыт демші деп. Айбектің ойын айта салайын өзімді ойымды, я? Дилбар, сен если хочешь, чтобы Айбек саған қайтадан внимание обратил, мен ойымша сен үміткер қабылдау керексің. Өйткені ер азаматтар, осы қыздар жылаған кезде жаны внутри не горит, а вот когда жақсы көретін қызға жігіт танысам деп келгенде, сол кезде жігіттің іші горит етеді, сол уақытта ол мүмкін келіп қалады. Ой, айналайын, өзіңнің ана детский еркектігіңді бұл жерге қоспай қойшы. Ол деген үміткер күтіп отырса, білмеймін де, Камила ханым. Детский еркектігін дейтіп тұға бермен әжірге. Детский болса, значит, бізде 70% еркектер детский еркектермен жүріп атыр. Детский еркексің осы? Енді жаяпмын еркек. Жоқ, қайсы бір нормал еркек, Бағдәулет, сен айтшы, берші, сен мен сөйлеспеймін, Бағдәулет. Например, өзің жігіт болатын болсаң, сен нормал еркексің ғой енді. Жақсы көретін қызың үміткер қабылдап отса, сен наоборот суысың ғой, тебе же неприятно? Бұл жерде Айбек келеді деп ойлаймын мен. Ой, мен бұған не сұрақ қойсам? Жоқ, егер көңілі қалмаған болатын болса. Басым ауырып тұр жегіз. Бірақ Бағдәулетте болды ғой ондай мысалға.
Камиланы басында өзі бас тартып кетті да, одан кейін Камилаға жалпы бір басқа жігіттер көз қырын салып еді, бірден жоқ менікі деп атып тұрған еді. Камила ханым, ол ситуацияда бұлар бір студияда отырды ғой, студияның сыртында да, ал уже қазір Айбек сыртта бөлек кетті да, ол үміткер қабылдап күліп отса, осы ма маған сезімі бар қыздың, сезімі бар қыз осы ма деп ойлайды ғой. Камила ханым, шалқарды үміткер қабылдады ғой, үміт қалдың ба не? Но зато кездескен жоқ үміткер қабылдаса. Ол шынай үміткер болған жоқ қой, қызғандыру үшін өзі шақырып алған үміткер екен анықтадық қой. Жалпы белгілі бір теориялармен алда не болатын біз енді болжай алмаймыз өкінішке орай, оны бір Алла ғана біледі. Ділбар, сенен жауап керек. Ары қарай отырамыз ба үміткер қабылдап? Айтуға жақсы көрем деп отырған кезде басқа ер азаматты. Уақыт еншісінде барлығы көре жатармыз қалай болатын. Әзірше Ділбарды орнына жайғастырайық. Бара ғой. Үміткер қабылдайды Ділбар біздің ұзын сөздің қысқасы. www.1bolayq.kz сайтына өтініш қалдырсаңыз бола.